Құрметті оқырмандар, назарларыңызға сирек кітаптар симфониясы айдарында кітапханамыздың сирек қорынан орыс ғалымы, педагогика ғылымдарының докторы, профессор Евгений Николаевич Мединскийдің 1944 жылы орыс тілінде жарық көрген Антон Семенович Макаренко «Қызметі, өмірі, педагогикалық жүйесі» атты кітабын ұсынамыз. Бұл кітапта Макаренконың өмірі мен қызметі, педагог ретінде еңбек пен тәрбиені ұштастырған көптеген педагогикалық тәжірибелеріне талдау жасалады. Сондай-ақ педагогтың кәмелетке толмаған құқық бұзушыларға арналған колониядан басталған алғашқы жұмысы мен Максим Горький атындағы колонияны басқаруы және оны түзеу мекемесінен еңбекке баулу арқылы тәрбие ұжымына айналдыруы үлкен жетістік болды. Макаренконың педагогикалық логикасы ол еңбектің тәрбие құрал екендігін атап көрсетті. Құрметті оқырмандар, педагогикалық ұстанымы ерекше Макаренконың еңбектері қызықтырған болса, сіздерді кітапханамызда күтеміз.